Бүгін мен Едіге мен қаламбыр деген өмірден өтіп кеткен бөлелерімнің балалары Нұрлан менен Аиданың үйіне келдім. Олар жақында 17 шағын ауданы үй алған болатын, 4 бөлмелі үй алды. Кішкентай сәбелі болды, соған 40-нан шығарып жатыр. Соған келіп отырмын. Алла бұйыртса қазір бөлелерімді көремін. Едіге деген үнемі біздің үйімізде жүретін еді, тиеверсін маған жаман жақсы көретін еді, Едігені жақсы көретін едік. Қаламбырда келін болып біздің үйге түсіп еді. Жатқан жерлерің жайлы болсын. Біздер Едіге бөлімнің үйіне келдік. Қаламбар жеңгемнің екеуінің суретін әдемі алып іліп қойыпты. Әй, жандарым ау, жандарың жаннатта болсын, жатқан жерің жайлы болсын. Жұмақтан орын алыңдаршы. Жарқыраған жандар. Нұрлан бөлем деген үй алып, кішкентайлы болып бүгін бізді деген. Аида, құтты болсын. Рахмет. Новосилие жасап, соған келіп жатырмыз. Үй деген әдемі екен. Үшінші бөлме екен. Құдағайлар мына жерде. Кәмпит апам, мінекей. Менің бөлелерім, мінекей. Кең екен бөлмеде. Мына жақта кухня. Тамақ түсіріп жатыр. Мына жақта үлкен зал екен. Ал, Нұрланжан, құтты болсын үй бөлме деген. Үйді үлкейткен екенсіңдер. Ұнады үй деген. Аумин. Құтты болсын. Мынау күйеу балдар. Мынау менің бөлелерім, мынау жиендер. Айда дастырхан әдемілеп жасап қойған екен. Енді официально етеді дейсіз ғой, грин карта жақсы ғой, грин карта. Бірінші ет демекші, келінім менің қамыр түсіріп жатыр. Орнына тұрған адамға шашу шашатын болды ғой. Орнына тұрмасаңдар шашу шашпайды сендерге онда. Мынау менің бөлелерім, бөлешіктерім. Қош келіп жатырсыңдар. Күшті. Ал, бас келді. Өле, турай. Турай. Ой, сәлемі сүрлесі сүйінде қой. Қапсай ма қағазым. Қанша уақытқа келдің қыз? Екі айға келгем, бір ай өте шықты. Ұба, осында. Ал, бақыт ол, дегеніне жетті.